Сәлем, YouTube әлем. Сендермен мен бүгін Крен атып ба? Мен бүгін Нони. Біз бүгін Free Fire ойынын ойнаймыз, достар. Лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Көптеген сұрақтар үшін рахмет, достар. Және подписаться сұр қылыңыздар, қызыл кнопканы сұр қылып жіберіңіздер. Сұр болғаннан соң қасындағы колокольчикті всеға қойсаңыздар, достар, сіздер менің видеороликтерімді бірінші болып көретін боласыздар. И достар, мен сіздерге бұрын да қойдың өмірін түсірдім, сол кезде мен сіздерге айтқан болатынмын. Анау не еді? Ана. Короче, достар, мен сіздерге айтқан болатынмын. Сіздер сол видеоға 6 лайк жинасаңыздар, мен бопты дейтін едім. Сол үшін мен уже жануардың өмірі 1 сағаттан соң немесе 2 сағаттан соң жануардың өмірі шығады. И, короче, сондай. В общем, біз Free Fire получить. В общем, достар, мен сіздерге айтқан болатынмын, солай болады дегенім. Енді міне осылайынан болып, енді 1 сағаттан соң ба, 2 сағаттан соң ба бір андай нәрсе ойнаймын, бір тағы да видео шығады. Содан соң сіздерге өте керемет затты көрсететін боламын. Иә, ол зат, короче, мен сіздерге досым сый дайындап қойдым арнайы. Ол мен досым сый дайындап қойғам, соны сіздер көретін боласыздар. Иә, досым сыйды көретін боласыздар. Мен сол досым сіздерге әдейі етіп дайындап қойдым. И достар, міне менде АК-да өте керемет скин тұр. Міне қазір арсеналға кіреміз. Міне мына невидимка, міне осындай скин. Ал АК-да міне өте керемет скин, достар. Осы скин сіздерде бар болса, комментарийға жаз, лайк, комментарийға жаз. И менде бар, хэштег менде бар деп жазып кетіңіздер. Сол кезде сіздерді мен көріңіздер де бар болған болады. Кейін мен сіздерге жүрекшемді басатын боламын. И достар, біз не ойнаймыз? Достар, комментарий жазып кетіңіздерші, қайсысы еді анау? А, міне тренировка. Бәсе, тренировка таба алмаймын, достар. Тренировка қайсысын жазып кетіңіздерші комментарийға демекші. Короче, достар, сіздер күлкіден өлетін боласыздар. 1-2 сағаттан кейін видео шыққанда сол ебать күлесіздер. Пшеница. Ебать күлесіздер енді. Гарантия ғой. О, тир бар екен. Ох та. Чё там не істеп тұр мынау? Да, мынаны атаған. В общем, біз заттарды таңдай берейік. Ашамыз. Қайсысын таңдасақ болады, достар? Екі АК бар бізде. Екі АК. Мынаған кіреміз. Айбы, толып қалған. Сумка алайық, достар. Біз. Тағы да бір-екі қару алайық. Кеттік, достар. Ехты. Айбый. Өлтіріп тастады. Ебать, жаңа жер ғой қай жер, достар? Міне жаңа жер. Ай, блин, өлтіре алмай қалдым, достар. Айбай, азғантай азғантай. Мына бетін екен ғой, мама. Ай, блин, секіріп үлгермей қалдым. Ай, блин, қақтан атып өлтіріп қойды. Достар, өте керемет өзгеріп кетті. Come on. Come on. Блин, хедшот беріп жіберді, достар. Енді. Ебать. Айбы, қаяқтан атып қойды? Мына атып жүрген ғой. Бірақ, достар, мықты. Блин, бәрі надоел ше. Біреуін өлтіріп алсақ, екіншісі келіп жабысады. Қаяқтан ата береді, достар, айтыңдаршы маған. Надоел ше, бәрі, достар. Надоел. Қаяқтан атып өлтіріп қойып мені? Достар, комментарийға жазып кетіңіздерші, қаяқтан атып өлтіріп қойып жүрсің. Надоелсіңдер ше. Я ата бермеңдерші оны. Адам ұқсап ойнайықшы сәл. Сен ой. Маған өлтіргім келіп тұр. Басына 121 бердім ғой, ебу. Болмай қалды достар. Бір убийца істедім әйтеуір. Убийца болды. Мынаны өлтірген жақсы. Екі оқпен бірлесін. Ай, блин, болмай қалды достар. Айбай, мен броня алуды ұмытып кеткенмін. Қалай өлтіреді достар, айтыңдаршы. Жоқ. Айбу! Басына 200 сондай беріп жатырмын ғой, достар. Болмайды ғой. Точно, достар, болмайды. Басына 200 сондай беріп жатсам. 200 беріп тастадым. Блин, болмай қалды. Көзде жердім. Ой, артына өтіп отырған нәрсе екен. Болмайды екен демесем, ема. Атып алып өлтіріп жүрмін. Хей. Мал ше бәрі. Айбай, хедшотына бер жегенсің ғой. Айбы, өлтіріп тастады. Арқамнан келді. Мә, мені өлтіріп. Болмай. Достар, лайктарыңызды басып отырамыз. Ай, ана. Щитің қолдан қалды, достар. Оңай қалды. Блин. 34-те 34 беріп жібергенсің ғой. Қаяқтан? Ой, ема. Жүріп бара жатырмын мынаған қарай, ема. Қалай өлтіріп жатыр, ё-моё, достар. Қалай өлтіріп жатыр мені? Мен атып жатырмын ғой, достар. Мен дұрыс атамай жатырмын ба? Қаяқтан атты? Блин, достар, көп сөйлемей жатсам, кешіріңіздер. Ой, ё-моё. Зарядка алмай кетті оны да. Алып қой, мынау мына. Алып қой, чоқ болып жүр ғой мына. Ой, бана ғана мен түсіріп жатқан едім негізінде, достар. Енді болып қалды. Қандай болып қалды десеңіздер, анау не еді? Зарядкасы өшіп қалды. Қаяқтан атып отыр ма? Ой, артында тұр ғой. Блин, болмай қалды. Артынан дыра жіберіп тұрды. Их, четко так. Мынаның бәрін тесіп тастапты ғой, ема. Ананы өлтіріп тастаған ба? Айбы? Қай жерден атты? Мына жақта жүр екен ғой, ема. Қаяқтан атып жатыр, ема? Анау тұр екен ғой, ема. Ей, 58 бердім ғой басына, ема. Мана қыздың басына 58 беріп жүрген да. Дәл менікіндей скиндағы ғой анау, аксы. А жоқ, ондай скин емес екен. Басқасы. Достар, лайктарыңызды басып отырамыз. Арнаға тіркелеміз. Тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп кетеміз. Иман. Блин, драждағы үлгермен. Адамдардың бәрі қақты. Ойыма. Қай жақтан ата береді? Надоелший бәрі. Тұрған бар дейсіз. Блин. О, мама. Блин, дроваш істеу керек еді. Блин, надоел же. Қазір дрова жіберді, тек дрова жібермей істеймін. Мынаның қасынан шыға бердім ғой мен де. Блин, стенаға қарай тығылмақшы. Қаяқта жүр бәрі? Міне.